сайлау күні Алматы қаласында 554 сайлау бөлімшесі ашылады. 1 130 000 мыңнан астам сайлаушы осы күні өз таңдауын жасайды деп күтілуде. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Қазақ ұлттық аграрлық университетінде қаладағы ірі сайлау учаскелерінің бірі орналасқан. Қазір мұнда қауіпсіздік шаралары тиянақты тексерілуде. Кинологтар арнайы үйретілген иттермен ғимараттың әрбір бұрышын тінтіп жүр. Сайлау күні мұнда 2500 астам адам дауыс береді деп жоспарлануда. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арнап, арнайы кабиналар қойылған. Бізде арнайы жолдар сол үшін пандус қарастырылған. Енді сайлау барысында жаңағы мүгедек сайлаушы мына жерде арнайы қоңырау бар, сонымен белгі береді. Сол арқылы біз пандуспен көтеріп бері қарай жеткіземіз. Үнінген осы мүгедектерге арналған жеке кабинада ол өзінің жаңағы дауысын беру мүмкіншілігі қарастырылған бізде. Алматы қаласы бойынша 554 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Әрбір сайлау учаскесінде заң талабына сәйкес кабиналар мен орналар қойылып, комиссия мүшелері мен байқаушыларға арнайы орындар белгіленген. Ең бастысы, сайлаудың әділ өтуіне барлық жағдай жасалған дейді ұйымдастырушылар. Сайлау туралы заңы өзі де өте әділ, ашық түрде бәрі де жарияланып жазылған. Сондықтан сайлау учаскелерінің, сайлау комиссияларының жұмысы сол әділдік пен айқындықты, ашықтықты қадағалау үшін, қамтамасыз ету үшін бүкіл жағдай жасалынған. Алматы жастар қаласы, ал жастар 9 маусым күні өз таңдауымызды жасаймыз деп белсенділік танытып отыр. Мен бірінші курс студентімін, және де осы жылы алғаш рет президенттік сайлауға қатысқалы тұрмын. Және де осы президенттік сайлауға міндетті түрде барамын. Осы президенттік сайлауға қатысу арқылы өзімнің болашағымды таңдаймын. Ауруханалар мен шипажайлар және әскери гарнизондар сынды арнайы мекемелерде 9 маусым күні арнайы сайлау учаскелері жұмыс істейтін болады. Ал сайлау учаскелеріне келе алмаймын деп алдын ала өтініш тастаған қариялар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтардың үйіне арнайы орналар жеткізілетін болады дейді қалалық сайлау комиссиясының төрайымы Жанна Асанова. Алуа Махамбет, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматыдан.